Қарашай Шеркеш Республикадың халқ үйінің кезулі сессиясы озды. Құрал айының 21-де Ноғай районында Кавказ қауғасының құрмандықларын ескерледілер. Россия Ноғайларының федералық мүлет мәдәниет автономиясының председателі Валерий Казаков Москва қаласында ФАДН басшысы Манголовсқанынан қайтты. Күн яхшы болсын, бағалы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпанияның Ноғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Озған емада Қарашай Шеркеш республикадың халқ үйінің кезулі 56-шы сессиясы болды. Оның құлығында республикамыздың басшысы Рашид Тимирезов қатынасты. Сессияда 10 сұрау қаралды. Еңді мәнерісі халқ үйінің депутатларын сайлау деген законға түрленісілерді кіргізді болады. Депутатлар бұ законға 3 түрленіс кіргізділер. Бірінші, ол бүгінен алып, ина агентлер сайлаулар комиссияларды кіріп болмайдылар. Сайлауларда қараушылар болмайдылар. Ем сайлау фондларға ақша шығарып болмайдылар. Тыс құралдардан тергеушілер Қарашай Шеркеш республиканың сайлауларында қатынаспай қалар. Екінші түрленіс баспа амалары ақында. Көлемлік білдіру амалары алдын аккредитацияды сайлауларға 3 күннен алдын алғанар болса, сөйлі болса оларға бір ема беріледі. Онан басқа болып депутатлар муниципалық сайлаулар ақында тоқтасқа да түрленістілер кіргізділер. Йұртымызда көп шарлықлы үйлергі капиталық ремонтларды етудеді түрленістілер болайықлар. Сессиядың барысында депутатлар көп балалы әйелерге, инвалидтері болған әйелерге социалық ярдам ету ақында тоқтас алдылар. Денсаулық ол ян байлық. Бәрі егізатлар да балаларға деген сөздердің ақиқатлығы мәнесін бірде оймайды. Түнөнлерді Черкес қаласында саулықлары осал болған балалар үшін яңы орталық ашылды. Сосы орталықтың бардыряқ әрекеті ақында толысынша бізім алдыда репортажды. Қарашай Шеркеш республикасының ару сөйлей алмай тағын, саулықлар сырқаулы болған балалары болған әйелдерге ярдам ету мұратпын. Президентлік грантлардың демеулеуімен «Мам, я сам» деген проект түлгін. Направление данного центра – это именно обучение бытовым навыкам для детей с ментальными нарушениями и неврологическим статусом. Идея данного проекта у нас возникла, так как в ходе деятельности нашего фонда мы регулярно сталкиваемся с тем, что очень многие детки не самостоятельны. Балаларға ата-аналар ярдамысыз, сөйліп үйренулердің үрлендірулері төгіріктегі адамдармен социалық айқасуға себеп болайын, дейді солық орталықтың педагог-психологы Лейла Абдукова. Чем больше ребенок самостоятельный, тем выше у него самооценка, потому что он знает, я и это могу, я и вот это сам могу. Очень важно, что сам. Да, мы здесь их обучаем и выходить за пределы дома, то есть самостоятельно сходить в магазин, например. Педагогами и специалистами было принято решение, что дети у нас будут от 12 лет, потому что данная категория деток, она как раз-таки самая более обучаемая, они лучше воспринимают информацию, и это те навыки, которые у них в дальнейшем могут закрепиться. Ұста специалистлердің беріктеулеріне көрі, түрлі патологиялар болған балаларда саулықларының егіленіп баруы 12 ясынан алып ару сезіледі. Міне сол ясыларында балалардың дүнияға қарасыларда кеңейіп баслайдылар. Балалардың сосы орталықта көп заманлардың озғарулары, олардың әр яқлы әдөліп үйренген ата-аналарының да тынышсыландырмай қалмайды. Елбетте ол зат аңламлы. Сосы проектің бас борышы балаларды кішкейден алып өз яшауына ие болуға үйретуге, емсаулықларын егілендіруге ярдымласу болады. Особенность нашей занятий состоит в том, что ребенок смотрит на визуальные подсказки, а также на речевые подсказки педагога. И поэтапно выполняет работу, которая кажется нам всем рутинной. Таким образом, мы закрепляем здесь навык, дома нам родители помогают, и получается, что у него какие-то жизненно необходимые самостоятельные навыки уже вырабатываются на автомате. «Мам, я сам» – деп аталған проект арқалы орталықтың тәрбиеленушыларының саулықлары егілене тағаны ашық сезіледі. Сол затты балалардың ата-аналары да ашық беріктедір. Екі яққа түрленістер бөтенде орталықтың специалистерінің күнделікті қанығыслық құлықты бажарат аңылар ақында беркітеді. Специализированная помощь, как бы вот впервые. Я очень рада. Мы надеемся, что будем ходить не первый раз, уже не первый потоком. И научимся многому, который в дальнейшем жизни нас это все пригодится. Потому что это необходимость такая острая, когда особенно ребенок, чтобы он самостоятельно мог
выполнять элементарные вещи. Сосы орталықта балаларды тәрбиелау үшін оңайлы амалар түзілгендір. Айтпағанда оларға ойыншықлар да бар, әрбір бөлме тиісті ярастырылған. Орталықтың специалистлері әр баладың жүрегіне келісілі ашқышты таппаға шалысады, емшінтісі манда ол зат балалардың саулықларының игіленуінде де ашық көрінеді. Асан Найманов, Майя Хамдухова, Миха Каракелян, соңы хабарлар. Бұл Кавказ қалғасы құтылғанды 160 ел толды. Түзілген игі әдет пен келісті құралайының 21-де Ноғай районының әділ халық ауының йоғарында естеліктің алдында Кавказ қауқасының құрманлықларын ескеруге бағысланған митинг озды. Толысынша бізім корреспондент Асан Найманов хабарлайды. Республикамыздың түрлі мүлетлерінің елшілері әділ халық ауының керу яғындағы естеліктің алдында ейіліп, сансыз келларға созылған Кавказ қауғасының құрманлықларын ескерділер. Дүниялық патшалықлардың түгісулері құтылғалы 160 ел толды. Сонан бері, неше еллар өмірлер осыса да, 100 елға созылған солық Кавказ қауғасының қалдырған ауыр ызы халықлардың есінде яшайық. Сол қан төгісілі қауғада егітлерше соғысып, өз жанларын берген адамдарға әділ халық ауының жоғарында естелік салынған. Амаламаның құлауында республикамыздың мүлетлер істері көлемлік коммуникациялар ем баспа бойынша министрі Мұрат Есенеев, республикамыздың халқы енінің парламентінің депутатлары, Ноғай район администрациясының басшысы Мұрат Хапиштов, Ноғай район басшысы Советтің председателі Артул Калмыков, район Советтің депутатлары, ауыл басшылары, район яшаушылары қатынастылар. Саламу алейкум, рахматуллахи ва баракату, бәлі телеқардаушылар, бәлі сыйлы міндетім. Асамблейда турасын айтсаң, әлбетте бүгін со Кавказ қауғасын белгілеп, естелікке алып, болатан зат бүгінгізді. Тек неуінлерде құралайдың 9-шы күнінде ұлла талық қауға құтылған күні онда болды, икон естелік болды. Әрбір мұнар елдерде біз саулай болған қауғаларды есімізге аламыз. Саулай болған қауғалар, саулай болған ауырлық затлар туырасын айтсаң адамдарға естілеріне алсын, ем қайдай қиын, қайдай ауыр зат екен белгілемеге. Не қадыр адамдар қырылғанларына, не қадыр адамдар йойылғанлар, не қадыр әйелдер аталарсыз қалғанлар, не қадыр аналар балаларсыз қалғанларын сондай затты естелікке алып, ондай заттан ерек болмаға шалыспа керек деп айтқан затлар. Бір несі. Екінші несі сонда икон қауғаларда қан төккен, қан яшауын қызғанмай, саулығын қызғанмай, қауға еткен, біз үшін еткен қауға яндарын берген адамдарға да сый бермегетін етан затлар. Енетлі болсын, солар көтіресті. Құр мына қауғада ту, қайсы қауғада да ян бергендер, адамдар үшін, әйелдер үшін, балалар үшін, аналар үшін, атайлар үшін, біздің көтереміз үшін ян берген адамдарға Алла тағала енетті берсін. Бір заманда да ұмытпаймыз олардың атларын, бір заманда да естен алмаймыз. Иншаллах сый береміз оларға. Аллахтың сыйын көрсін ана дүниеде, ей Аллах сен. Мына дүниеден интерғайдан байтаман, ерек болмай керек. Қауға еттегі көп зат керек ту, біреу-біреуді азарады, біреу-біреуге бақырды, ем басланды көтерді атта. Сол дейді атам біраз сабыр болып, иншаллах, құр өзімізді салой тоғырықтығы адамдарды, ер үстіндегі адамдарды ойланмай керек бұл, иншаллах. Сосы күнде түзілген игі әдетпен келісті, әр елде де республикамыздың бәрінде қалаларында, районларында ерлі халықтардың елшілері Кавказ үшін соғысқан жігіттерді ескеретілер. Ем сол ауыр күндер қайтарылмасынлар үшін, иылған ясауқаға арқадан арқаға халықтар ара татымлықты, ем достықты жүрілмек керек ақында еткереді. Қыралымызда наша икон айтырылған халқымыз, не үшін болын, не үшін болсын, мінерді Турциямен, Англиямен, Россия сорының арасында икон мына таван тірес басланған. Ерлерді бөліктің орнына. Сон үшін ойда сөз бар. Екі ғайыптың құйрығынан ұстаған адам дейді, суға кетер дейді. Бізім ойда сөз екі ғайыптың құйрығында ұстатты, біреу Россия, біреу Османская империя, сонның арасымен суға кетті бізім халқымыз. Елдіксі низатты, аталарымыздан аналарымды қалған икон өсиет бар. Россия бізім родинамыз. Ноғайлардың родинасы, шеркестердің де, абазалардың да, қайдан мен басқа мына Кавказ халықтарының, орыстардың саулайында ол өзіміздің ватанымыз, туған өскен еріміз. Соның себебі бүгін бір-бірімізге мынадай күнде
қарап бір-бірімізге ұнамай әріпіз. Тілімізді, дінімізді, өзіміздің ойымызды немізді өйтпа керек тұмыз. 100 жылық қалға ол сөзсізді Кавказ халқылары үшін игі сынау болған. Митингтің барысында үс сағынуларымы күчер мүлдетілер сілері көлемлік коммуникациялар МБАСПА бойынша министра Мұрат Есенеев сөйледі. Уважаемые участники митинга, сегодня минуло 160 лет со дня окончания Кавказской войны. Митингтің сыйлық қатынасушылары. Бүгін Кавказ қауғасы құтылғалы 160 жыл толды. Озған 10 жылқылардың ішінде көплеген арқалар ауысқандар. Сөзсіз де сол тарихта болған ауыр шақ халықтың есінде қалған. Сол қан төгісті қауға яшауларын әкеткен адамдардың алдында басты төмен иеміз. Кавказ қауғасы Кавказ халқыларына қайтарып болмастай икон ұйымдарды әкелген. Сансыз адамдар өздерінің тарихлық жұртларынан да кетпеге амалсыз болғандар. Ол қауғатын соңғылықларын ескере келіп, біз ата-бабаларымыздың еткен аманатын толтырып, тарихлық жұртымызды келеектегі арқалар үшін сақлағанларға икон мүсіреу білдіреміз. Олардың арымасы әрекетлігі арқалы Кавказдың халқылары туған тілдерін, егі әдеттерін сақламаға үлгіргендер. Олардың тыпақылық үлгісіне ұсынсақ, біз де яшау шақыруларына жауапламаға, алдыға салынған борышларды толтырмаға болармыз. Республикамыздың Россия Федерациясының өрленуіне амал табармыз деп ойланамын. Үйледі 12 сәтте амаламадын қатынасушылары Кавказ қауғасының құрманлықларын бір тақиқа үнсөзлікпен ескерділер. Республикамыздың мүфтиінің орынбасары Темірбек Ажы Пайдаров иылғанларға дуа еттірді. Кавказ халқыларынан басқа ноғай халқымызды бек икон қиынлықлар көрген ол жылларда, ол күндерде мына Шабажауын жоғарында ноғай районы ортасында жыл сайын 21-ші числосында мынадай икон құрманлық етілінеді. Көп адамдар жиылады, сау болсынлар, республикадан да қонақлар келеді бізге. Мында мына құрылған жерде икон жоғарыда икон басқазық тұрады, сол басқазықта жазылған сөздер, сол сөздердің жанына жиылып саулаймыз да жыл сайын есімізге түсіреміз. Сол қан құйылған көп, екі жақтан да көп қан құйылған сол күндердің заманларын аңлап, біліп, есімізде сақлап тұрамыз. Ұзында митингтің қатынасушылары естеліктің түбіне шешекейлерді салдылар. Асан Найманов, Олег Малхожев, соң хабарлар. Бұйылдың шілде айының 16-сында Қарашай Шеркес Республикадың халық шайыры Келдіхан Құмыратова 80 ясына толаяқ еді. Ол дүниядан замансыз 2003 жылда тайды. Шайырдың мерекесіне рас болып, оның олы Қаплангерей Капаев Келдіхан Құмыратовадың «Красная алыча, қызыл шылма» деп аталған кітабын Москвада шығарған. Кітапке Келдіхан Исаевнадың 40 жыл бойында жазылған ноғай ем орыс тілдерінде ятлаулары, поэмалары, ерлары кіргендер. Келдіхан Құмыратовадың аты озған өмірдің 60-шы жылдарында ноғай ем сәдебиет әдебиетіне кірген. Ол Москвада Горький атлы әдебиет институтында Илья Сельвинскийдің көбінде оқыған, 1966 жылда оны етімісілі құтылған. Әлі оқу жылдарында оның ноғай тілінде жазылған ятлаулары орыс тіліне көшіліп, Совет Союзының орта журналларында баспаланғандар. Борис Примеров көшірген «Кремень и фиалка» деген кітабы совет әдебиетінде игі белгілер алды. Яңы кітапке кіріс сөзін әдебиет ілмілерінің докторы Насыпхан Суюнова жазған. Ол Келдіхан Құмыратовадың әдебиет асабасына жоғары белгі беріп, шайырдың өнершілік жолының өрленуінің, ойларының тереңдігін көрсетеді. Юсуф Сазаруков Келдіхан Құмыратова былай айтқан: «Келдіхан Құмыратова подвижница, ол сау яшауын ноғай халқына қызмет қылуына басылған». Яңы кітапты ноғай ем орыс оқушысы да елі елғар деп сонамыз. Яңыларда Ханты-Мансийск автономиялы округының Сургут қаласында яшайтан замандасымыз Эмерлан Шомаров Россия Федерациясының президентінің сайлауларында көрсеткен белсенділігі үшін Бірлік Россия Саулайлар-Россиялық партиядың партиясының разылық хатыман сауғаланған. Біз сосы партиядың ағзасы болатан ноғаясымызды сыйлы сауғасымын алғыслаймыз. Құрал айының 9-сында ұлы аталық қауғада еңі күніне бағысланған байрам концертінде Россияның яуларының санында ноғай ордасында айтқанлары бізім халққа төгеректі қардаш халқыларына да ауыр оқ болып тиді. Сонымен байланыста ноғай ел федералық мүлент мәдениет автономиядың өр советінің басшысы Валерий Казаков Москва жол алды. Бірнеше күн құралымыздың бас қаласында болып, ол көплеген әдемлермен жолығысып келді. Бізім студияда Валерий Казаков сол жолығысылар ақында толысынша хабарлайды. Фаденге кірдім,
фадендере неде катнаштым, консультативный советтинде, мен өзүм консультативный советтин эсинде мен. Сонда мисалы сонда коллегаларым сал бар эди. Минюстан да адамдар бар эди, аны Кортова дейт, аны инженерусту, аны ару юристу, сондай бир неткен. Ну, задайдайм. Сонда мен туруп, мына салай затты, новайын низет экен, новайын кайдан шыкканын, новайына дәулетке, кралга, кайдай пайдалы болган, кайдай пайдасын сөйлөтү тидиретен, новай мына со, мына Россиянын туратан, эки аягында туратан болсо, бир аяк экен, онун бир тиреги экен. Сол заттарды салбай айттым. Мен айттым, соны ана азыр кайкыйланганбыз, неткенбиз деп, биз бир икон эсиз көрөтөн болсаңыз, аняка шапшырбаймыз, кайдан билейм, биз геноцид болгон, анадай болгон, мындай болгон деп, халк узаттарды аңдайт дедим, сону шаппаймыз. Өзү история, өзү билдирет анын, төбөдө Алла бар, о саулай көтөрүп заттарды жеткирет анын деп, ногой сүйтүп эмнетип турат да, ногой өмүрү государственный халк. Халк государственный биздин халкыбыз ногой. Сонун себепте онда айттым, мунусун айттым, государственный думада, совет федерацияда представителерибиз жок экен, бир ногой деген жок экен. Сонда ногой болмага керек деп айттым эмнемизде. Эмнеге десең, депутат болгон заманда, я деменде совет федерациянын сенатор болгон заманда ногой таулайм. Бизде биз, ну, Кырымды сайсаң 6 регионда турабыз. 6 региондун биз 6 региондору коренной халкбыз. Биздин ата бабаларыбыздын юртлары. Сонун ичинде, сонун турабыз. Сонун ичинде бир какой-то механизм ойлонма керек. Сонун механизмде, чтоб хотя бы Госдумада бирөө, Совет Федерацияда бирөө болсо, ошол заманда алар жыйылып, неде халкка сөйлөгөн заманда да аркасында ал келгенде халкка сөйлөмөгөндө, анын аркасында государство бар. Государствонун неде сөйлөгөн заманда анын аркасында халкы бар. Бул сонун арасында аражы болуп жүрмө керек. Сол заттарын эттим, сол федеральный закон сөйлөгөн карала, национальный культурный автономиянын акынан. Бек ару закон. Биз мына коренной халк болгон соң Российский Федерациянын ичинде сонун себепти бизге сондай неде законду ойлонма керек, чөп кирсен. Онда мен аңлайм, анда көп онун этаптары бар, түрлүү закондорду ауыстырма керек. Ну, решениесин таппа болот, желание бар болсо. Сонун себепти сондай неде суроолорду анда көтөрдүм эсине. Ондон соң эмнеге письмо жазган заманымда бергенде Эрнистке письмо. Онда биз аны бир кесектер извиняться этсин, ашы чыгарды извините деп айтканын зат пайда бар. Бизге ногойгондон бир пайдасы жок. Ону анда извинениеси алардын болмо керек, биздин акыбыздан, биздин халкыбыздын акынан снимать этип беректер. Кинолор снимать этип беректер. Со, как есть, онын бизге натяжкасы керектүү бизге. Бизде кайди, аруум, яманым, татлым, ашым, сону коштуп берди. Мына Трепалов икон эле монография чыгарган. Сону академиктерди, нелерди чакырыңыз деп, академия РАН-дан. Сону чакырып, телевизорда көрсүнө первый программада сону неди, Карашайды, Шеркешти, Ректи, Орусту, Абазада, Ногайды, руководителдер жыйылып, Миннацта, Министерство по делам национальной России, икон обращение к нелерге, халкларга, нелерге, не десең, олар да аңлайт да, ногой деп айтылган үчүн, ол ногой, анагандарына да тиетти ул заттар. Сол заттар үчүн сондай заттар болмасын деп, сону айттык. Мына икон кралды, мындай ару татым болгон, 197 дейлер, 101 кесектер, 200-ге жуук халк жашайды. Сону сол татым жашайды, бир бирлери менен тааттуу жашайды. Эндиси сону биздин аталарыбыздын аталарынын аталары бир болуп, бир бирине конокко барып, бир бирине кыз берип, кыз алып, кардаш болуп кутулган мына кралды биз атадым. Мына кралды биздин аяк болуп карлейдер, толгон. Айтты мана анарды сонун несине кеттирген десе төрмөнө суу уят дени орус айткандай. Орус айткан сүйтүп айтат да сонун сондай заттарды болмасын деп. Сону неде айттым, ну, орус айткандай пониманиелер бар, көтөрөсү бек ару неттилер, карап, эң сейери мен алып барган заманда бирөө карагандай болгон да нес.
она алпаргамен, президент сөйлеген алпаргамен, эм мында со байрамны байрамда айтатан сөйлегенде она журавлев фактордунда азбучуэлет эткен текстинде сортал сону алпаргамен, оно сон яньяктан комментарийлер барат анларда жиштырып соле компактне тизип алпаргамен сону алып көтөрөнө сон отуруп сону эсер көрсөттүн сейрлер ганнар кадинет деп. Ну, баскаларынан да ойланамын, халқымызды білдер бар екен. Онында бір Алла Тағаланың өзінің өмірімен нойда сөз бар. Аты айтылмасын дейбес ме? Аты айтылмасын десе, өлгін. Өлгіннен не яман? Аты айтылмасын. Сөйлі халқтың аты айтылды. Валерий Казаков пантолы хабарласуды бізім кешкі эфирде қараңыз. Қарашай Черкеш Республикасында 2021 жылдан алып, яшаушылар арасында социалық контракт программасы таралтылады. Социалық контракт адамлерге тиесілі құлық іздеуде, сондай болып, өз болымлықларын таралту үшін ақша ярдамға амаларын беруге қаралығын. Ноғай районында бұй өнелісті түзілген әлермен бізім корреспондент Асан Найманов танысқан. Толысыншы бізім алдыда беруімізді. Республикамыздың юртында яшаушыларды социалық қоршалау органлары социалық контракт программасын 4-ші ел таралтадылар. Контрактын қалыбында қиын яшау әлеріне ұшыраған құлық үзіліп келген яшаушыларға тиесілі құлықлар табуда. Өзілік хазействаларын ашып болымлықларын таралтпаға өкіметтен ақша ярдамы беріледі. Құлықсыз қалған әдемлерге келесілі іс табылған шаға дейім. Бірнеше айдың бойында ақша төленіп тұрады. Ақша амалларыман яшаушылар социалық контракт түзілген айдан алып, пайдаланып баслайдылар. Сондай болып, құлық ізлеген адамды тиесілі кесіптерге оқыту үшін де төленеді. Бүгінде біздің бөліміздің аты ветеранлар саулықларын жойған адамлардың субсидиялар құрамын толтыратаған бөлік. Бұл бөлік социалық ярдам береді тылда құлық өткен адамларға. Қарашай Шеркеш Республикадың ветеранларына, іс ветеранларына реабилитацияда болған оннан қиынлық көрген адамдарға ай сайын төлеулерді етеміз. 2021 жылдан бастап бізде районда программа бар социальный контракт. Онда о программада 4 түрлі направлениесі бар. Біріншісі құлық іздеу, екіншісі индивидуальный предпринимательдің ісін жүргізу, үшіншісі өзін аз бар хозяйствосын жүргізу, төртіншісі түрлі әрекетлер ямағатына қиланған күндерінде ярдам. 21 жылдан бертілі 200 социальный контракт салғай дүрт направлениемен біз қарағамыз. Ноғай районында управлениесінде администрацияның сайтында бізім районның яшаушыларына білдірулер салынған государственный социальный контрактына қынан. Оннан басқа звонит етіп, отделге консультироваться етіп, келіп консультироваться етіп, халық сөйтіп контракт түземіз. Оның беркіткеніші, ұсталығы, юрегінде мұрады болған адамдарға өзілік хозяйстваларын ашып сүйген ісілерімен кәрлеу үшін тиесілі бизнес план түзбегі керек. Сөйтіп, бұйылдың басынан алып, Ноғай районының 23 адамы социалық контракты түзгендер. Емі ақшам алларында алып, өз ісілерін яшауға ендіріп баслағанлар. Аңлатып озайық, сол ақша амалары келімлері төмен болған әйелдерге берілдер. Бүгін көдері сол социальный контрактты алақ үшін қайдай қағытлар керек болады. Қағытлар керек бүгін күнде 1 январдан 24 жылдан вадит еткеннер тестирование. Контрактқа келіп заявление жақтан алдын тестирование проходит етіп, оннан соң заявление бересін. Социальный контрактты алақ адамлардың семейный бюджетлерін шайдың түскен ақшасын салай әйелдің біз қараймыз. Социалық контрактың ақшасы қайғадырды, ортақша? Ортақшасы индивидуальны предпринимательге ісін жүрсеткен адамларға бүгінгінде закон ман 350 мың, район 350 мың біз бере алмаймыз, бізде бар. Количественный показатель бар, бізде бар, лимит бар. Лимитті неге санын адамлардың бөлген заматында біз 350-ге шыға алмаймыз, сон үшін біз береміз 200 мың бүгін күнде. Өзінің подсобный азбарында хозяйствосын жүргізген адамларға береміз 150 мың.
Онан басқа смета расходовлары бар. Смета расходовына көре, кім зат шіпи аляқ, тауғы аляқ, мал аляқ, соғы көре сумамыз қаралады. Құлық үзілеуге адамларға бірінші айда біз контракты заключат еткенден соң біз береміз 15664 минет. Оннан соң олар құлыққа түссілер, бізге документтерді келіп берген күнде, біз оларға тағы да 3 ай 15664 минет төліп барамыз. Ай сайын төлейміз, зарплатларын да алып барадылар, ем бізден де выплата да аладылар. Социалық контракт яшарлық өлшімдері төмен болған әйелдерге адресті ярдам етудің бас амалы болады. Егер дейім социалық контракты түзіп, 2 елдің бойында өз үсін ендіріп, етімізге еткен яшаушылар, яны келіп социалық контрактын қалабында ақша ярдамын алмаға болаяқлар. Асан Найманов, Меха Каракелян, соң хабарлар. Бұл Достар ТВ бірінші ноғай интернет-каналына 3 ел тозды. Оны түзуге ем әрекетлеуіне икон күшін бізім ноғайясымыз Даниял Исакаев салған ем ентті әру әрекетлейді. Сол себеплі Москва қаласының ноғай апшина ямағатшылық организациясының ұйғынлауыман, яңыларды қыралымыздың бас қаласы Москвада дар деп аталған маданият орталығында білдірулер порталының презентациясы озды. Оның барасында сосы порталдың авторы Даниял Исакаев елғысыларға ноғай телевидениядың өткен тарихлік елі ақында толы хабарлаған. Бүгінлерді Достар ТВ каналының архивінде 600-ден артық видео материаллары сақланғанлар. Балы қарушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Мен болсам, сізмен амандасамын. Яқшылықпан қалыңыз. Ермаетінші құралда Қараша Шекеш Республикасында шуақлық күн. Черкес қаласында кеше ауада 11 градус, күндіз ауада 24 градусқа дейін ісі. Ноғай районында да тап сондай яйма шуақлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 12 градус, күндіз ауада 23 градусқа дейін ісі.